Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым – халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым – тілім менің. Тас жүректе тілімнен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші: отан деген, құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы от ал менен. Түтін түтет, өз өрбіл, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңа ұста, жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер.